Рэги, достар. Салам алейкум, брат. Уағалейкум ассалам, рахматуллахи ва баракату. Рамадан карим, хороший отдыхай. Рамадан мубарак, иншааллах. Вот, жаңа такси ұстадық, $2 ескі қалаға бар жатырмыз. Это бір раз работал, сказали $2 нормально. Нормально, иә. Бүгін бірінші клиент екенбіз біз бұл жігітке. Брат, что ты знаешь про Казахстан? Что ты знаешь вообще? Я знаю, все мусульман, хорошие люди, очень добрые, все, слава Богу, хорошие люди. Машаллах. Я люблю мусульман, людей, а я люблю все, друзья, Казахстан, татары, все мусульман, все, слава Богу. Ислам, хамдулла, рабаламин. Хамдулла. Деген халық енді. Я сейчас Рамадан нельзя кушать, но вода ничего. 43-45 нормально градусов. Қабыл болсын, брат, қабыл болсын. Я Рамадан, да? Конечно. Молодец. Улица Рамадан. У меня не Рамадан, у меня отдыхаю. Отдыхаю. Ну так случилось, что сказать. Отдыхает нормально, потому что... Демался мен Рамаданға суға. Жарко. Стоял алмадым оразаны. Да. Ар жағында таулар. Синайдың таулары. Бізде мешіт. Көліктердің көбісі такси, 70%. Жеке көліктер өте аз. Көбінесе мынандай маршрут таксилер және жеңіл көліктердің таксилері. Жолдың бойы толған дүкендер, бір сөзбен. Қазір ескі шаһарға жетеміз, сол жерде репортажымызды жалғастырамыз. Жеттік, достар, ескі шаһарға. Мінекей ескі қала, неше түрлі сувенирлер, қолдан жасалғаны бар арасында, зауыттан шыққандары бар. Ескі қала, неше толған магазин. Түркиядағы бір алаңдарды еске салады. Такси деген алаңдар бар ғой. Неше түрлі. Иә, шығыс калориті бар мына жерде. Креветка жеуге келдік. Креветка бір келесі $10 теңгемен 3300 теңге. Былай тоясың. 3300 теңгеге бір келі креветка. Бізде сатылады, бірақ олар кішкентай. Ал әзірше қаланың ішін аралап көреміз. Не бар, не жоқ. Айтпақшы, кешке Мұхаммед Салахтың командасы Ливерпуль Чемпиондар Лигасының финалында Мадридтік Реалмен кездеседі. Мысыр уақытымен 9:45-те басталады ойын. Адамша уақыт. Білесіздер ғой, Алматыда біз түнгі 1-2 кезінде басталады бізге матчтар. Ал мына жақта уақыт 4 сағат артта болғандықтан дұрыс уақытта басталады Европа уақытымен. Яғни сағат 10-да Киевтің төрінде Олимпийский стадионда болатын матчты біз өз кезінде жақсы уақытта көреміз. Ескі қаламыз осы. Футболды көру үшін біз Намабей алаңына барамыз. Сол жерде жақсы кальян бар. Футбол көрсететін үлкен теледидарлар солардан тамашалаймыз матчты. Салам алейкум. Салем. Амели. Амели. Алхамдулла. Шешарм айналып іздебім. Алан болма деп бұйырдың маған ішімді менің төңкерген. Толастамайтын қиыным менің әркез алғашқыдай. Бақыт етуде мені әр түнім. Есімде әбден жатталған. Қиялдағы аруым сенің тәттінің. Естейсің бе сенсіз жаным бұл тәрісіз бол. Өтінемін келші қинамашы еліс бол. Өзіңде білесің, бар екенің еге ешкімен.
Мынау ескі қаланың бір бөлігі, кафелер орналасқан. Ана жоғары жақтарында өңкей орындықтар мына жерде салынып жатыр, бір қабат. Мына жерде отырып тамақ жетеді жұрт. Міне достар, креветканың көкесі тигровый. Үлкен ірі креветка. Жейсің ба, Алеш? Да. Иә? Еді? Иә. Креветка жеп жатырмыз. Мақсатымызға жеттік. Ескі қалада креветкалар жақсы. Бұнда түнгі ескі шаһар, ескі қала. Бәрі жанып жарқырап тұр. Мына мешіт өте әдемі екен. Достар, біз қазір Нама Бейдеміз футбол көрге келдік. Ал мына жерде арабтар билеп жатыр. Бізді жігіттер мына Даунтаун деген жерге шақырған. Сөрге барып футбол көреміз қазір. Финал көріп отырмыз, финал. Футболдан қайтып бара жатырмыз. Есеп 3-1. Реал Мадрид жеңді. Мухаммед Салах аяғын ауыртып алды. Қолын кешіріңіздер, уже басым айналып отыр. Эх, әттеген-ай. Арабтардың өтірік айтуынан, саудаласуынан да кішкене балым шығып кетті. Бір сыра және бір кальянға 450 фунт сұрады. Дауласып отырып 100 ғана беру керек екенімді дәлелдеп шықтым. Сол қайтып бара жатырмыз енді қонақ үйімізге. Замырап өтер зулап, бағасы өте қымбат бұл уақытты. Жалпы демалысты қорытындылайтын болсам, көбісі бағасын сұрап жатыр, екі адамға, үш адамға қанша кетеді деп. Мен балам Мысырға шықпай тұрып, екі жасқа толған жоқ, сондықтан ол бір жасар бала ретінде тегін демалды. Ал екі адамға бізде 400 мың теңге кетті. Бұл долларды теңгеге шаққанда 331 деген курспен. Қазір білесіздер, долларымыз 335-ке бар жатыр, бісмілда деп. Жалпы демалатын болсаңыздар, Мысырды кеңес берем, Мысырға барып қайтыңыздар деп. Бірақ бір рет көріп, қайтып, суға түсіп, жаңағы пирамидасын көріп қайтқанға болады. Ал екінші рет қайта барып, енді қайта барса тек қана Хурга адасына барса болады. Мысалы, біз барған жер Шарм-эль-Шейх деп аталады, ол Синайдың оңтүстік шетінде. Ал Хургада деген ол Африка жағында. Арасы бір 400-500 шақырым ғана. Хургаданың жағажайы құм, біз жақ тастақ, яғни риф. Айырмашылығы сол ғана, ал бағалар бірдей. Қазір таңда мен қарап шықтым, былай Инстаграмда басқа туроператорларда бір адамға 200-250 мың теңге шамасында. Бірақ ол отеліңіз 4 жұлдыз ба, 5 жұлдыз ба, соған байланысты. Біз 4 жұлдызды таңдай салдық, бірінші рет турға шығып тұрған соң. Болашақта енді алатын болсақ тек қана 5 жұлдыз аламыз, себебі айырмашылығы жер мен көкте екен, 4 пен 5-тің. Мысалы, 5 жұлдызда тамақ беру деген ол шексіз. 5 жұлдызда жағажайлар отельге жақын, ал біздікі жаңағы 5 минут жолмен жүруге тура келеді. Пляжға дейін 5 минут жол бар, сондықтан бұл 4 жұлдыз бен 5 жұлдыздың айырмашылығы сода. Және сервисте 5 жұлдызда жоғарырақ, 4-ке қарағанда. Міне айырмашылығы сол
не деймін басқа, демалыңыздар, инвестицияны жақсы эмоцияға, естелікке жұмсаңыздар. Күйбең тіршілікпен жүре берсек жүре береміз, әлемді көрмей. Ал кішкене жылына бір екі рет шетел көріп, саяхаттап қайтсаңыздар, ол бір жылға эмоция ретінде азық болады. Сол демалыстың арқасында сіз келесі демалысқа дейін мықты қарқынды жұмыс істейсіздер. Баршаңызға табыс тілеймін, аман болыңыздар. Менің арнама жазылып, лайктарыңызды аямаңыздар. Болашақта неше түрлі саяхаттан видеолар болады, сондай-ақ авто видеоларымызда шығып жатады, теріс драйв деген атаумен. Және спорт тақырыбында да біраз айтарым бар. Шоу-бизнес су астында!